Ал Ақмола облысында жайылым жерді кеңейту мәселесі қолға алына бастады. Әсіресе ауылдық округ әкімдіктері мен шаруа қожалықтар арасында жайылым жерді бірлесіп пайдалану туралы жасалған меморандум оң нәтиже беріп жатыр. Бұдан бөлек елді мекендердің шекарасын кеңейту арқылы жайылым жерлерді ұлғайтып, пайдаланылмай жатқан телімді мемлекетке қайтару үшін ауқымды жұмыс атқарылған. Сандықтаудың Балкашин ауылында жайылым жерлерге қатысты туындаған мәселелер өз шешімін табуда. Бұл тұрғындар үшін қуантарлық жағдай. Ал болса көңіл жай болады, қазір айтпайды ғой. Мысал ауылдың жағдайы жақсарады онда. Ауылда бұл жақсы тұрақтайды. Мына жайылым болса мал ұстатады, мал болса күн көрсе жақсарады. Жайылым тапшылығын шешу үшін жергілікті билік шаруа қожалықтарымен жерді бірлесіп пайдалану бойынша меморандум жасаған. Соның арқасында мәселе оңтайлы шешілді дейді. Балкашин ауылдық округінде 400-ден астам ірі қара, 800-ге жуық ұсақ мал және 100 жылқы бар. Осы төрт түліктің жайылым мәселесін шешу үшін округ аумағындағы жабай шаруа қожалығымен 1100 гектар жайылымдық жерді бірлесіп пайдалану туралы меморандум жасадық. Ал ғарыштық мониторинг жүргізудің нәтижесінде аймақта пайдаланылмай жатқан 2 миллион 700 мың гектар жайылым жер анықталған. Келешекте бұл жайылымдықтар халық игілігіне берілмекші. Жайылым тапшылығын азайту үшін жерді ауылдық округтерге бекіту туралы шешім қабылданды. Былтыр ауыл әкімдіктері мен жергілікті шаруашылықтар арасында жалпы көлемі 264 мың гектар жайылым жерді бірлесіп пайдалану туралы меморандум жасалды. Елді мекендердің шекарасын кеңейтудің нәтижесінде жайылымдық жер тағы 207 мың гектарға ұлғайтылды. Биыл 4 ауданда жайылымдық жер көлемін 18 мың гектарға кеңейту жоспарланып отыр. Қазақтың алып атырабына мал сыймай жатқан жоқ. Сол мал иелерімен өзге де пайдаланушылар сыйыс алмай жүр дейді әкімдіктегілер. Сондықтан мамандар келісім жолымен мәселені шешуді бастап кеткен. Ерболат Серікбай, информбюро, Ақмола облысы.